Шәкәрім Құдайбердіұлы, жасымнан жетік білдім. Жасымнан жетік білдім түрік тілін. Сол тілге аударылған барлық білім. Ерінбей еңбек еттім, еңбек жанды, жарқырап қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыс жыры, айнадай айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен надандықтың тазарып кетті кірім. Танбаймын шәкіртімін Толстойдың, алдампаз арам сопы кәпір қойдың. Жанымен сүйді әділет ардың жолын, сондықтан ол есі терең ойдың. Толстой кәпір емес, кәпір өзін, дін емес бәрі алдау айтқан сөзін. Көңілі соқыр надансың, бейнің қара, нұр жарығын қалайша көрсін көзін. Көнбеймін дінді теріс бұрғанына, сопының бара қойман құрбанында. Хақиқат сырымды айтсам Толстойдың, мың сопыны алмаймын тырнағыма. Алданбайсың ақылды арлыға ерсен, жолай көрме жылмайы сопы көрсен. Тапқыр адал ақ ниет адамдардың, алданбассың артынан ере берсең.